Selamat istedim, studentler. Türk Halklar Tarihi Pänninin fizikte dersimizde başlayalım. Ders tahribi bugün 15-20. Asırdağı Azerbaycan'da debat alak. Yani bu tahribde Azerbaycan halkını sizler bilirsiniz. Kezinde Kısıro'nun kuramında bulunan bizim Kazakistan Respublikası siyahtı. Odaklı Respublikanın kuramında buldu. Oğan dediğim Resi'nin kuramında. Resi'nin kapalı etu aymağına in olgan kezinde. Odan ben Kazakistan'da özgü tövüstürüm alğan memleket. Dәл қазіргі кезеңде жаңағы Таулы Қарабақ жанжалына байланысты оқиғалар арқылы біз оны дүниежүзі тәртіп біліп отырған жерде. Бұдан кейін енді жалпы Әзербайжан халқының орта ғасырлық тарихына кіретін болсақ, ең бірінші мында біз айтып кетуіміз керек, бұл жерде Әзербайжан халқын мекендеген жер, яғни Каспий теңізінің солтүстік алабы ғой. Бұл Каспий теңізінің солтүстігіндегі аймақтың барлығында кезінде мынау өте ертедегі мемлекеттердің бірі ретінде медия мемлекеті құрылған еді. Біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырда сол медия мемлекетінің құрамында оңтүстік ирандық әзербайжанның кейінірек антропатена деп атаған кіші медиа облыстары да болды. Бұл облыс кезінде бұл мемлекет 150 жылдай өмір сүрген. Осы антропатена сөзінен қазіргі әзербайжан сөзі шыққан екен. Ерекше сөзді аударған кезде от сақтаушылар деп аталады. Яғни осы ежелгі дәуірде бұлар түркі тілдес халық болды. Отқа табынды, әлемнің деңгейі діндері бірі зороастризмді ұстанған. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші 2-ші ғасырлар аяғында осы Әзербайжанның солтүстігінде Кавказдық албан мемлекеті құрылады. Жалпы өздеріңізге белгілі, бұрын археология пәнінде өттіңіздер, Кавказдың тарихы да ерте кезеңнен басталады. Ол ерте мемлекеттердің қатарында Албанияның осы жаңа құрылған Албания мемлекетінің халқын түркі тілдес ұлттар және басқа да халықтар тұрады. Біздің заманымыздың 4-ші ғасырында Әзербайжан Иранның құрамына өтеді және сол жерде білесіздер осы аралықта яғни мынау Иран мемлекеті парсылардың да ертедегі мемлекеттер қатарында көптеген саяси оқиғалардың ортасында болғаны белгілі. Орта ғасырдың басында осы Әзербайжанға бір жағынан Византияның ықпалы және арабтардың ықпалы басым болды. Себебі арабтардың жаулаушылығын білесіздер, 7-ші 6-шы 7-ші ғасырлардан басталған жаулаушылық соғыстар нәтижесінде Иранды да Әзербайжанның бір бөлігі өзіне қаратқан болатын. Сол кезде Әзербайжанға өзінің ислам дінін таратты, ал византиялықтар болса христиан дінін таратпақшы болды. Яғни екі діннің ықпалында қалды. 9-шы 11-ші ғасырларда Әзербайжан территориясында Саджид, Саларид, Равадид және Шаддадид деген өзі мемлекеттер өмір сүрді. 11-ші ғасырдың аяғынан бастап Әзербайжанда селжұқтар көбейді. Бұл кезде селжұқтардың сол кіші Азияға жорықтарын білесіздер күшейген уақыты. Әзербайжан халқы негізінен 11-12-ші ғасырларда түркі тайпаларының негізінде қалыптасты. Жаңа басында айттық қой, түркі тілдес деп сол халқы ретінде қалыптасу 11-ші ғасырлардағы түркі тайпалары негізінде болды. 9-11-ші ғасырлар жалпы Әзербайжан мәдениетінің гүлденген шағы болып есептеледі. Бұл кезде талантты философтар, ақындар, ғалымдар, сәулетшілер шықты. Әзербайжандық ең ұлы ақын және философ Низами Ганджавидің де еңбегі осы кезде дүниеге келді және ол қазіргі таңда әлем мәдениетінің рухани қазыналарының бірі болып саналады. Мына жерде енді картасын көрсетіп кетсем сіздерге, Әзербайжан, Армения көрсетіп тұр, Россия мына жағында, Түркия, Иран, Каспий теңізінің солтүстік жағын барша. Одан кейін Таулы Қарабақында мына жерде картасын көрсетіп отырмыз. Қазіргі таңдағы осы Әзербайжан тарихына қатысты өзекті мәселе болып тұр ғой. Осы картаны ұстап отырмын. Армения мен Еменнің жағына жатқан осы Армения мен қазіргі таңда осы Таулы Қарабақ арқылы
талас көрүп жаткан. Бул жерде бул жанжал аякталган да белгили. Бул жерде осы деп айтып кетсем, яны бул жердин өзү кезинде бул эрте заманда негизи Арменияга караган. Одан кийин Армения тек гана армяндар эмес, башка да калктар турган, бирок сол тек бул жерлерде жаңагы биздин заманыбызга дейинки орто асырлар кезеңинде бул Армения халктары мекендеген және мынау 1747 жылы бұл жерде Осман империясының араласуымен Қарахан Қарабах хандығы құрылады. Сонда сол кезден бастап бұл жерде енді Әзербайжан ұлты Әзербайжан өкілдері көбейе бастады осы жерлерде. Одан кейін мынау кеңес заманында 18 жылы Таулы Қарабақты Әзербайжанның иелігінде деп белгілеген болатын шекаралары белгілеу кезеңінде. Содан кейін де содан бері бұл Қарабақ сол Әзербайжандардың қарамағында болып келді және тағы айтып кетейік мынау Ресей мен Түркиялар кезінде 18-ші ғасырларда Ресейдің жаңағы осы Қазға жорықтары кезінде де бұл жерге армяндарды қоныстандыру, күшті қоныстандыру яғни сияқты үрдістер жүрді. Міне сол міне бүгінгі таңда осы екі халықтың да таласуының оны өзінде өздерінше олардың уәждерінде өзіндік салмағы бар. Біреу мысалы армениялықтар айтса ол бұрыннан біздің жеріміз десе, әзербайжандықтар айтады бұны біз мемлекеттік деңгейде мысалға біздің ел деп 18 жыл берікті немесе Қарахан хандығы Қарабақ хандығының құрылғанын айтады. Сонымен бұл жер таласты жер болып отырғандықтан сол жанжал осы кеше қыркүйек айында басталды ғой, одан кейін бұған дейін де бірнеше рет болған еді осы жерге талас. Енді күні кешегіде осы жанжал шешілді, дегенмен де енді қазіргідей бейбітшілікті орнату мақсатында мен ойлаймын өзімнің қарабасым кетті кезінде кімдей болса да оны қазіргі қыр болып жер үшін талас жасап жаңағыдай адамдар үшінші адамдарды қырғынбаеткен соғыс әрекеттері қажет емес сияқты қазіргі таңда қазақстанда дүниежүзі коронавируспен кесіп жатқан кезде ондай жаңағы әрекеттердің өзін тұрмайды. Мысалға біздің де қаншама жеріміз мысалы айта ғой Орынбор кезінде біздің қазақтардың жері ғой, бірақ біз енді біздің кезінде жеріміз қолында болып жатқан жоқ. Сол сияқты мен ойлаймын мүмкіндігінше бейбітшілік заманда енді бұл сондай мәселе болды, бұл болашақта да болуы мүмкін, ондай жағдайлар бүкіл елдерде де кездеседі. Жақсы, енді бұл территориясы бойынша сіздерге жалпы хабарлама ретінде айтқанымда 13-ші ғасырда сонымен 30-шы жылдарда Әзербайжанда және оған көрші елдерді моңғолдар жаулап алып хулагу әулетінің билігі құрылады. 16-шы ғасырдың басында Әзербайжан жерінде сефефи әулеті мемлекеті орнайды. Ал сефефилерге қамсыздым оны білетіндер шығарсыздар иә, бұл яғни қасылардың билеушілері енді құруласылар деп аталып, яғни олар ана киген киіміне байланысты құрыбасылар деп аталып кеткен. Сефефи әулеті сефефи деген адамның есімінен шыққан. Сол сефефи әулетінің билігі орнайды кезінде 16-шы ғасырдың соңына қарай Әзербайжанның солтүстігінен оңтүстігіне едәуір түріктер жаулап алады. 17-ші ғасырдың 30-шы жылдарының аяғында Әзербайжан Иранның қол астына қарайды. 1723-35 жылдары Әзербайжанның Каспий жағалауындағы аймақтарын ресей жаулап алады. Яғни бұл кез Ресейдің ықпалының күшейе бастаған кезі, сонымен әсіресе Иран мен Ресей арасында осы Әзербайжан территориясы бөлініп кетті. 18-ші ғасырдың ортасында Персия шахы, яғни Парс шахы билігінің Әзербайжанда әлсіреуімен бұл ел 20 хандыққа бөлініп кетті. Оған қоса Кура мен Арак сөзендері арасында орналасқан Әзербайжан хандығының ажырамас бөліп табылатын мұсылман Әзербайжандар мен албан христиандары құрайтын Таулы Қарабах, Арах, Елесу, Қазақ, Самшадел сұлтандықтарда құрылады. 18-19 ғасырда Парсы, Ресей, Осман империялары Әзербайжанда өз биліктерін орнату үшін шабуылын жасайды. Осылайша хандықтар тәуелсіздік үшін күрессе, ал бұлар басқалар жаңағы өз мақсаттары үшін қолдарына қару алып жаулаушылыққа әрекетке көшеді. 1985 жылы 14 мамырда Кура өзенінің бойында Әзербайжан ханы Ибрахим Халил келісімге қол қояды. Келісімге сәйкес Қарабақ хандығы Ресей билігінің қол астына өтеді. Қарап отырсақ Қарабақ хандығында мінекей жанжал, сол жерге деген жанжал ерте заманнан басталып тұр. Бұл келісімге бүгінде тарихи тұрғыдан Қарабақтың
Azerbaycan, yani Azerbaycan'ın Karabağ'da bulunduğunu kürsük bu kesimde bizde Azerbaycan'da bulunduğunu 18. asırlarda. Алғашқы ресей парсы соғыстары 1810-1813 жылдарда Әзербайжанға билік үшін болады. Нәтижесінде Әзербайжанның бір бөлігі ресейдің парсы елдерінің билігіне өтеді. Сөйтіп Гүлістан ынтымақтастық келісімі болады 1813 жылы 12 қазанда. Мұнда ресей мен парс арасында осы келісімдер өтіп қол қойып күшіне енеді. Яғни біраз территориялардан айырылады. Екінші ресей парс соғысы 1826-1828 жылдар болды. Мұнда да бұдан кейін түрікменшай бейбіт келісіміне қол қойылады. Қарабақ хандығымен қоса барлық көрсетілген хандықтар жоғарыдағы Әзербайжан иеліктері ретінде ресейге қосылды. Міне біртіндеп 18-ші ғасырда 19-ші ғасырда 18-ден бастап ресейдің ықпалы Әзербайжанға күшейе бастайды. Енді армян халқы осы кезде Ресейдің араласуымен армян халқын Әзербайжан территориясына қоныстандыру жүргізді. Түрікменшай келісімі бойынша және Эрдірменде жасаған бейбіт келісім негізінде 1829 жылы Керхе және Оттоман империясындағы армяндықтар Әзербайжан территориясына Нахчиван, Ереван, Қарабақ хандықтарына орналастырылады. Ресейлік ғалым Шарыптың айтуынша 1829-1830 жылдардың өзінде 4000 парсылық 84000 түрік армяндары Транскавказ жерінде 200000 десятинаға жерге орналастырылды дейді. Ал Александр Грибоедовтың жазбаларында мұсылман жерлерінің көп бөлігіне армяндар тұра бастады дейді. Жаңа тұрғындар мұсылмандар тұрғындарын мұсылман тұрғындар деп сөйлейді, яғни мұсылмандар деп отырған бұл әзербайжандар. Американдық академик Джастин Маккарти оңтүстік Кавказда орналасу жайында кейбір фактілерді де көрсетіп кетеді. 1928-1920 жылы аралығында Әзербайжан халқының санында армяндықтардың санын көбейту үшін халықтық демографиялық құрылымын өзгерту саясатымен 2 миллион астам мұсылмандар елден қуылды және қаза болғандары белгісіздеп отыр. Яғни көптеген осы демографиялық құрылымын өзгерту мақсатымен жүргізілген осындай саясат еді. Сонымен 1828-1829 жылдары орыстар шығу санаторий жерге басып кіріп қазақ 100000 армян жақтастарын өз жеріне алып кетті. Сәйкесінше олардың орнына түріктер, яғни Әзербайжан болып келді. 1877-1878 жылдары соғыстардың барысында ресей қарсы ардаганды аумағын жаулап алады. Мұсылмандар мен 70000 армяндарды өз үйлеріне қоныстандырды. Шамамен 60000 армян халқы ресей Кавказ жерінен 1895-96 жылдары қоныс аударылады. 1-ші соғыс жылдарында да миграция барысында 40000 армяндар шығыс Анатолийден Кавказдан 400000 мұсылмандар келді дейді. Қараңыз, қаншама халықтарды орнынан ауыстыру үдерісі жүріп жатыр. Маккартидің ақпаратына сүйенсек 1828-1930 жылдар аралығында 560 армяндар Әзербайжанның жеріне қоныстанған. Басқа сөзбен айтқан кезде ресейдің оңтүстік Кавказды жаулап алу нәтижесі болып Әзербайжан жеріндегі армяндықтар қонысы жері солтүстіктен Аракс өзеніне дейінгі аз уақытта өсті. Қарабақ тұрғындарының саны есебіне сәйкес ресей аннексиясына дейін Қарабақ хандығында отбасылар саны 12000 болса, олардың 9500 Әзербайжан, 2500 ғана армяндықтар болған. Міне бұл цифрларды өздеріңіз түсіріп алыңыздар, енді мына барлығын қазір айтып жатсақ көп уақыт кетіп қалады. Жалпы осы айтылған жерлерде осы Кавказ мен армян тұрғындарының территориялық қоныстандыру бір бірінің территориясын саясат жүргізілді. Бірінші Николай патшаның жарлығы бойынша 1828 жылы Нахичеван мен Ереван хандықтары билігі ресейлік шенеуніктер басқаратын жаңа армян облысы әкімшілік басқармасымен алмастырылады. Мінекей осындай жайлар біртіндеп Әзербайжан территориясын ресей мемлекеті өзінің
және билігін осы жерге жүргізе бастайды. Тәуелсіздік жоғалтқаннан кейін батыс аймақтардағы албандар, жеріне армяндар қоныс аудару нәтижесінде армяндандыру үдерісі басталады. Енді бұл жерде қарап отырсақ, армяндар христиан дінін ұстанады, әзірбайжан дінін мұсылман дінін ұстанады. Осы жағынан да сол көбіне армяндардың таралуы христиандандыру саясатын жүргізіп отыр десек те болады. 19 ғасырдың ортасынан бергі енді мынау кейінгі тарихына кіретін болсақ, мұнай индустриясы солтүстік әзірбайжанда кеңінен дами бастады. Алғашқы мұнай 1848 жылы алынды. 19 ғасырдың аяғы 20 ғасырдың басында ресейдің 95% және әлемдік мұнай өндірісінің 50% құрады. Мобиль, Ротшильд, Куб табыс әкелген мұнай магнаттарының бірі болды. 19-20 ғасырдың екінші жартысында Әзербайжан мәдениетінің ұлттық мәдениет үшін табысты уақыт болды. 1908 жылы Уэзир Гаджибек атақты Әзербайжан композиторы Лейли Нажми мұсылман әлеміндегі алғашқы операсын жазды. Жалпы музыка мәдениеті жоғары болғандығы соншалық Әзербайжан шығыс консерваториясы немесе шығыс Италиясы деп аталады. 1828 жылы Әзербайжан интеллигенциясына күш салуымен Әзербайжан газеті оңтүстік Әзербайжан Тбилис қаласын алға шығарып тұрды. 75-77 жылдары солтүстік Әзербайжанда екінші атты газеті Газанбек Зардагидің басшылығымен жарыққа шығады. Екіншінің басты жетістіктерінің бірі туған тілді байыту, оны қолданысын кеңейту еді. Мәдениеттің дамуына үлес қосқан көптеген әдебиет өкілдері Мирза Фатали Ахундов, Мирза Алекпер Сабир Джалил Мамад Гүлзада, Джафар Джабарлы, Фирудин Бей Кочарлы, Ахмет Жават сияқты зиялылар өзінің Әзербайжан әдебиетінің дамуына зор үлес қосты. Бейнелеу өнері, архитектура, театр, кинематография салалары гүлденді. Әзербайжан мемлекет қайраткері Алимардан Бек Топчебаевтың мұсылман одағының негізін салушылардың бірі еді. Ол мынау 1905 жылғы ресейдегі орыс революциясы жылдарындағы мұсылман одағы түркі мұсылман халықтарының жаңағы мүддесін қорғап белсенді қызмет атқарды. Әзербайжан халқының өкілдері осы қозғалыста мұсылмандар қозғалысында ресей империясында қаналған мұсылмандардың басты мақсатқа жетуіне белсене атсалысты. 1905-1911 жылдары әлеуметтік саяси жағдайлардың салдары Тебризи шейх Хиябани басшылығымен қозғалыстардың пайда болуына әкелді. 1945 жылы оңтүстік Әзербайжанда парламент үкіметінің жаңа пайда болуы Ирандағы әзербайжандардың саяси мәдениетінің өсуінің көрсеткіші еді. 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басында оңтүстік Әзербайжан Ирандағы барлық демократиялық үдерістердің орталығына айналды. 1917 жылғы мынау ресейдегі революциядан кейін ресей империясы әлсіреп құлауының үрдістері этникалық аймақтарда жекелеген тәуелсіз мемлекеттердің құрылуына жағдай жасады. Сөйтіп 1918 жылы 28 мамырда Әзербайжан демократиялық республикасы оңтүстік Кавказдың шығыс бөлігінде ислам әлеміндегі алғашқы парламенттік билік құрған мемлекет ретінде жарияланды. Қараңыздар, алғашқы парламенттік билік ретінде құрған мемлекет Әзербайжан демократиялық республикасы жарияланды. 1920 жылы 11 қаңтарда Париж бітім келісімін білесіздер, Версаль бітім келісімін білесіздер, бірінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін. Сол кезінде Әзербайжан республикасы тәуелсіз мемлекет ретінде астанасымен бірге мойындалды. 1919 жылы соңында 20 жылдардың басында Әзербайжан демократиялық республикасында саяси жағдай өзгерді. Сыртқы және ішкі саяси жағдайлар нашарлай бастайды. Стратегиялық маңызды және мұнайға бай өлке үшін өз мақсатын көздеген антанта елдері, Персия, Ресей елдері осы Әзербайжан үшін өзара тартысқа түсті. Сөйтіп 1918 жылы 28 мамырда Тбилиси қаласында Әзербайжан тәуелсіздігі туралы акт қабылданады. Ұлы орыс революциясы осы қазан төңкерісі кезінде ресейде саяси режим орнап, әртүрлі мемлекеттік құрылғы бөліктерінің қарауынан алып келді. Оны білесіздер, қазан төңкерісі деген режимде таратылды, бұрын мекемелердің патша кезеңінде. Сөйтіп осы кезде Күнгей Кавказ халықтары Күнгей Демократиялық Федеративтік Республикасы құрылды. Ресей мен Осман империялары арасындағы әскери қозғалыстардың тоқтауы
Azərbaycandakı ışıqı ve mesafı, siyasi jadaylarının şişimini tabuğa, yani jeki memleket bulunan hajetlerinin, jeki memleket bulunan əsir etdi. Onun hajetleri körünce o sözünde. Azərbaycanın ұlttık kengesi jalpı memleketi sayılardan kiyin halkına jariyaladı. Ona da bir jariyalaydı. Birinci, Azərbaycan bazı memleketi oqala şığıs және оңтүстік күнгей қатпаген тұратын тәуелсіз ел, тәуелсіз Әзербайжан саяси формасы, демократиялы республика, демократиялы Әзербайжан республикасы барлық көршілес Еуропа мемлекеттерімен жақсы қатынас орнатуды көздейді. Бұл жерге барлық кеңесті қойған жоқпын, жарияланған офтерлер. Жалпы демократиялы республикалық жарияланғандығын осы деректерде көрсетіп тұр. Мемлекет билігі уақытша үкіметтің қолында болды. Содан кейін бұған бірақ Ресей Социалистік Федеративтік Республикалардың большевик үкіметі Әзірбайжанның демократиялық республикасын мойындағысы келген жоқ. Яғни 1920 жылы сол демократиялық республика, Әзірбайжан демократиялық республикасын мойындамау туралы саяси шешімі шығады. Сөйтіп осыған байланысты қызыл әскер Әзербайжан шекарасына енеді және экономикалық дағдарыста жүрген бейбіт халыққа армяндардың Әзербайжандарға қарсы Қарабақ пен Зангезурда лаңкестік соққылары Әзербайжан демократиялық республикасының әлсіреуіне жағдай әлсіреуіне алып келді. Сөйтіп 1920 жылы Әзербайжанның астанасы астанасын қызыл әскер басып алады. 70 одан кейін Әзербайжан Республикасы Кеңес Социалистік Республикалар Кеңес Социалистік Республикалар одағының құрамына өтті. Экономикалық тұрғыдан ел кеңестік экономиканың кеңестік экономика үшін жанармай, шикізат және ауыл шаруашылығы өнімдерінің орталығына айналды. Кеңестік режим Әзербайжан зиялылар этникалық баралығын көрсетпеу және оның өз нағыз тарихын зерттемеу үшін барынша жаншыды. Осы жерде айтып кету керек, яғни кеңестік жүйеде Әзербайжанның оның ұлттық дамуына, ұлттық ерекшеліктеріне керісінше ұлттық мән берілмей, мүмкіндігінше қатал емес те болады. Кеңестік кезеңде Зангезур, Геджа, Нахичеван бөліктері және басқа да аймақтары Әзербайжан территориясынан тартып алынып, көршілес Арменияға берілді. Нәтижесінде 1920 жылғы Әзербайжан демократиялық республикасының аумағы бұрын 104 шаршы шақырым болса, енді 86,600 шаршы шақырымға күшейді. Сөйтіп, сонымен қатар мынау Қарабақ территориясында 1923 жылы Мәскеу басшылығы Әзербайжан негізгі халқы әзербайжандар болып табылатын Қарабақ территориясына бөлініп кетті. 1988-90 жылдары Әзербайжан ұлттық демократиялық қозғалысы тәуелсіз мемлекетті қайта жаңғыртуға күш салды. 89 жылы 23 қыркүйекте Әзербайжан алғашқы кеңес республикалары арасында өз егемендігін жариялады. 90 жылы 26 қаңтарда аталмыш қозғалысты басу мақсатында Горбачев билер уақытта кеңестікті мақұлдауымен кеңестік армян әскері жіберіледі. Сөйтіп жүздеген жазықсыз әзербайжандар қаза табады, зардап шегеді. 1991 жылдың ортасында төтенше жағдай жарияланды. Сөйтіп ақыры 1991 жылды жылдың 18 қазанында Әзербайжан республикасының тәуелсіздігі туралы заң жарияланды, яғни Әзербайжан тәуелсіз мемлекет болып жарияланды. 1992 жылы Әзербайжан Біріккен Ұлттар Ұйымы және Еуропалық қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына мүше болды. Енді қазіргі таңда дәл біздің Қазақстан Республикасы сияқты өзінің егемендігін алған республика болып саналады. Енді оны семинар барысындарынан қарайтын боласыз. Жақсы, осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Мекемеге сұрақтар беріліп отыр. Одан кейін бұл сұрақтарға жауап бересіздер. Уақыт шектеулі болғандықтан жақсы сұрақтарымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.